Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын пирог жасайтын боламыз. Ол үшін бізге ең алдымен ұн қажет. Оның үстіне сахар қосамыз, 1 чай қасық қопсытқыш қосамыз, барлығын жақсылап араластырып шығамыз. Енді оның үстіне холодильникте тұрған сары майымызды майдалап турап шығамыз. ұн мен майды қолымызбен жақсылап үгітеміз. Барлығын жақсылап үгітеміз. Осындай песочное тестамыз шығуы қажет. Енді пирог пісіретін формамызды дайындаймыз. Формамызды сары маймен майлап шығамыз жан-жақтарын барлығын. Майлап болғаннан кейін дайындаған қамырымыздың жарты бөлігін саламыз. Қасықтың көмегімен барлығын тегістеп, қаттырақ басып шығамыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Начинкасына бізге вишняны жуып, сүйегінен тазалап, осылай қойып шығамыз. Вишнямыздың барлығын салып болғаннан кейін, оның үстіне 2 қасық крахмал сеуіп шығамыз. Крахмалымызды сеуіп болғаннан кейін, оның үстіне қантымызды сеуіп шығамыз. Енді қалған қамырымызбен видеода көрсетілгендей етіп барлығын сеуіп шығамыз. Қызып тұрған 200 градус духовкада пісіріп шығамыз. Пісіру уақыты 1 сағатты құрайды. Осы рецептпен жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ұнайды деген ойдамын. Ас болсын!